Ал 31-ші арна қолғалған адасқандар тарихи фантастикалық комедиясы бүгіннен бастап көрірменге жол тартады. Жаңа телехикая Қазақ хандығының 550 жылдығына сый ретінде көрсетілмек. Тарихи комедияны түсіру және монтаждау жұмыстары тұптура үш айға созылды. Басты және қосалқы рольдерді Қазақ киносы мен театр өнерінің белді актерлері сомдады. Ал режиссерлық жұмысты алып шыққан ТМД елдеріне атақты телехикаяларды түсіруге атсалысқан кинематограф Шота Гамисония туынды ел көңіліне шығатынына үмітті. Көрермендер көрет көңілінен шығады деп үміттенеміз. Біздің тарапымыздан атқарылатын іс межеленді. Актерлық құрам да керемет. Тартымды туынды жасауға тырыстық. Жаңа ғасыр жастары орта заманға өтіп кеткеннен кейінгі бастан кешкені, көрген сүргені көрермен үшін қызыққа толы болмақ. Бір ескертерлік жайт, оқиғалар желісі ешқандай тарихи мәліметтерге құралмаған. Ал телехикаяның алғашқы маусымы жоғары бағаланып жатса, жалғасын түсіреміз дейді идея авторы. Осы қазіргі 21-ші ғасырда өмір сүрген жас қазақтар өткен ғасырға түс. Енді тағы да бір идея туып отыр. Екінші маусымында, Құдай берсе, өткен ғасырдың адамдары, қазақтары осы далада жүрген қазіргі 21-ші ғасырға келеді. Осылайша бабалардың көзқарасы арқылы бүгінгі заманның бет-бейнесін, қоғамның өзгеруін көрсету жоспарда бар. 20 бөлімді телехикаяны желтоқсанның 7-сі мен 18-і, дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 23:00-де көріңіздер. Жанар Жолтаева, Манас Қайыртайұлы, Думан Сүлейменов, Ренат Фазылбаев, Информбюро 31-ші арна, Алматы облысы.